Жумла көтерген жүк жеңіл Өскемен қар құрсауында қалғалы тұрғындар хауласын тазартуға көшті. Азаматтар тіпті қолдан техника жасап алған. Облыс орталығы азаматтарының өнер табысы жайлы келесі бейнематериалдан көріңіздер. Тұрғындар коммуналдық қызметтің атқарып жатқан жұмысына алғыстарын айтады. Дегенмен табиғат тосын мінез танытқанда қол қусырып отырмай, тазалықты өз аулаларынан бастауды қолға алған. Бірлігі жарасқан көршілер қарапайым болса да үлкен жауапкершілікті атқарып жүрген жандарға өз көмегімізді тигізгіміз келеді дейді. Дедушка, житель нашего двора. Ауламыздың ақсақалы бізге өзінің көлігін ұсынды. Көлікке арнайы қар тазалайтын қондырғы орнатып алдық. Үлкен техника жете бермейтін аумақтарды осы көлікпен тазартып жатырмыз. Қалың қар мен көк мұз көпті әбігерге салатыны жасырын емес. Қазір мұнда таңнан кешке дейін қызу тірлік. Тұрғындар үй ауласын ақ ұлпадан тазартып жатыр. Удобнее в любое время уже выйти. Көлік жасап алғалы бері ыңғайлы болды. 1-2 сағат ішінде ауланы жылдам тазартып аламыз. Балаларымыз да көмек қолын созуға әзір. Барлығы осылай өз аулаларын қардан тазартып отырса тамаша болады деп есептеймін. Ауланы қалың қардан тазартқаннан бөлек азаматтар хоккей алаңында жасаған. Құртас Қайролдаев, Алтай Ақпарат.